Merhaba balalar. Bizde қазір енді сабағымызды бастамас бұрын психология форма, яғни көбікпен әдіс тәсілін қолданамыз. Ол үшін барлығымыз ортаға шығып, бір-бірімізге жақсы тілегімізді, лебізімізді айтып, сабағымызды бастамас бұрын осындай психология бірінші өзім бастаймын, бірлерге тілектерімді айтып, сабағымызды реттейміз әрі. Мен бүгін сіздерге сәттілік тілеймін сабақтарыңызға бүгін. Мен бүгінгі сабақты жақсы айтып, ойларыңызды ашып жеткізген тілеймін. Мен осы сабақты жақсы ойыңызды өткізуді тілеймін. Өте жақсы. Осы сабақтар бәріне жақсы тілеймін. Мен осы сабаққа бәріміз жақсы қатысып, ашық ойымызды жеткізген тілеймін. Мен осы сабақта бәріне жақсы баға алып, ойларымызды толық жеткізуге тілеймін. Мен осы сабақта барлық бала сабаққа белсенді қатысып отырмын. Осы сабақ жақсы болып, бағамыздың бәрі 5 болсын. Яғни бізде барлығымыз ауыз біршілікте бір болайық, жақсы ма? Жақсы отырамыз. Келесі әрі қарай бізде үй тапсырмасында бірінші кездейсоқ дөңгелек әдіс тәсілін қолданамыз. Ол үшін сіздерде қазір мына шықсын бұл. Қанекей, қараңыз бермен. Үй тапсырмасында балалар бізде қайталау сабағы, үй тапсырмасында үйге берген тапсырмалар. Яғни алдарында мысалы сұрайын, деректер базасындағы басқару жүйесі дегеніміз не, форма дегеніміз не, сүзгі дегеніміз не, сұрыптау дегеніміз не, осыған тек жеке қысқаша анықтамаса тоқталып кететін боламыз. Жақсы ма балалар? Қазір мен айналдыратын боламын. Сұрыптау. Кім айтады? Сұрыптау. Сұрыптау дегеніміз массив элементтері белгілі бір заңдылықпен орындарын ауыстырып реттеу процесі. Жақсы, дұрыс. Әрі қарай. Тағы енді бір-екі айналдырайық, балдар. Microsoft Excel. Жалпы Excel дегеніміз не ол? Үлкен күрделі кестелермен жұмыс жасауға меніңше қолайлы программа. Excel өзі қандай неге жатады, балалар? Программа жатады, немен жұмыс жасаймыз бізде көбісі Excel'де? Қандай кестелермен? Электронды кестелермен жұмыс жасаймыз, жақсы. Әрі қарай енді бір сұрақты айтып жауап берейік. Сосын әрі қарай сабағымызды бастайық. Деректер базасын басқару жүйесі дегеніміз не? Бұл қолданушыға деректер базасын анықтауға, құруға және сүюге мүмкіндік беретін, сонымен бірге оған қолданылатын рұқсатты беретін бағдарламаны Қамтама. Жақсы. Бізде сөзді айтқан. Сүзгі дегеніміз сүзгі көрсетілген кейбір белгілері бойынша келіп алынған мәліметтерді өңдеу процесі. Жақсы. Сұрыптау қайда келеді? Біздер қазір отырған осы классымызды топқа бөлетін боламыз. Өзімізде қане бастаймыз алып. Балалар сабағымызды бастамас бұрын бірінші топқа бөлініп аламыз. Бізде беріп тұрмын балдарым бар ғой, Данияр, Бекзат, Ислам, Бекжан, Рамазан, Кадыржан, Айбат және Айбар. Осы балдарды қазір бізде топқа бөлеміз. Топқа бөлу. Бірінші топта Данияр, Ислам, Айбат, Бекзат, екінші топта Бекжан отырамыз. Балалар сабақты бастамас бұрын бірінші топқа бөлініп аламыз. Ол үшін осы сабақта отырған балдарды Казмат программасы арқылы барлық баланың тізімі жазылады.
Соны топқа бөліп шығаратын боламыз. Бірінші топта Бекзат, Айбар, Бекжан, Айбар, екінші топта Кадыржан, Рамазан, Ислам және Дания. Топқандай өріс, екінші топта Кесте. Жаңа тақырыпты бірінші неден басталады? Сіздерге анаграмма ретінде мен жасырын осындай тапсырма орындаймыз, қараймыз қазір. Жаңа тақырыптың атауын білмейміз, оны шешу үшін. Так, келдер. Бірінші шарт, балалар уақытты тек 1 минуттан қысқа ғана, кесескали орындап, жасай алайық қазір бастаймыз. Біздің балалар келген жоқ қой. Видео сабақ. Жақсы. Қандай сөз? Базасында. Өте жақсы. Іздеу. Өте жақсы. Келесі. Және. Сөйлеу шығар. Тағы да келесі топтан. Қандай сөз? Сүзгілеу. Өте жақсы. Ойынша. Ойынша. Өте жақсы. Келесі. Біз көбінесе қандай жұмыс жасаймыз? Практикалық жұмыс жасаймыз, Сразу айтасың. Прак. Прак. Әрпі жата жатсың. Жұмыс. Дұрыс. Деректер базасында іздеу мен сүзгілеу бойынша практикалық жұмыс. Сабағымыздың негізгі оқу мақсаты деректерді іздеуді, сұрыптауды және сүзгілеуді жүзеге асыру. Яғни негізгі сабағымыздың мақсатында Microsoft Excel программасында не істейміз біздер балалар? Түсіне отырып тапсырманы орындайтын боламыз. Әрі қарай кеттік. Енді жаңа бөлдік қой біздер топқа балалар, кесте және өрісте. Енді сіздерге тапсырма беріледі. Бірінші деректерді сұрыптаймыз және сүзгілейміз. Бірінші жаңағы компьютерлерімізді ашыңдар, практикалық жұмысқа келеміз. Берілген тапсырмада бірінші диаграмма қосымшасында аты, жөні және нәтижелер өрістерін пайдаланып гистограмма құрамыз. Яғни бірінші не істейміз? Дұрыс. Практикалық жұмысқа аша қойыңдар, дұрыс. Алдымен ерекшелеп аламыз. Дұрыс. Бізге енді нәтижелер көріп тұрмыз ғой жоғары жағында. Нәтижелер шақпай? Оған жоғары балдар оқымайды. Енді сенен сұрап қой. 90-нан жоғары балды.
Апайынан оқыту істейді. Балдар және қазақ және орыс тілді тапсыратын санын анықтағанда, сүзгілегенде, сұрыптағанда не шықты? Неше қазақ шықты? 5 қазақ. 5 қазақ шықты. Орыс шықты. Енді әрі қарай физика пәні бойынша қатысушыларды іздейміз. Яғни беріп тұрған тапсырманың ішінен неше бала физика пәнінен олимпиадаға қатысады екен? Bir adam. Сізде бір бала шығып тұр. Тағы кімде қандай? Физика. Bir adam апай. Bir adam. Fizikadan. Fizikadan. Bir adam апай. Bir adam var. Sizin үшін süzgünü қалай пайдаланылады? 90 балдан жоғары қарай 90 яғни жолда нәтижелерінен неше бала жоғары бал жинап тұр екен? 8 бала апай. 8 бала жоғары бал жинап тұр, 90-нан жоғары. Жақсы. Келесі біздің тапсырмамыз екінші парақшада лист 2 деп тұр ғой балдар, қараңдар. Лист 2-ге барамыз. Алдарыңызда сіздерге берілген тапсырмада дәл осындай сияқты деректерді сұрыптап және сүзгілейміз. Ең алдымен берілген Қазақстан мысалы алтынды осында жинады, күмісті қоланы осынша жинады деп тұр. Соның барлық деген санын шығарып алыңдар. Яғни ол біздің не істейміз? Бір-біріне қосамыз формула арқылы. Символдарын қоямыз бірінші, сосын барып шетесіңдер, я? Барлығына, шетіндері символдарын қоямыз. Енді осыны сүзгілейміз, фильтрлейміз. Бәрін ерекшелеп алып, манағыдай сортировка и фильтрге барамыз, орысша. Сұрыптап және сүзгілейміз. Ерекшелеп алып, фильтрге барамыз. Ерекшелеп алып, фильтрге барамыз. Ана, баттық қой? Сен ме? Басады ма? Білеміз ғой? Енді әрі қарай сендерге осы фильтрдің ішінен мемлекеттің ішінен И-Я деген әріппен аяқталатын мемлекетті маған тауып беріңдер. Корея. Дұрыс, Кореяға жазса. И-Я. Корея деп деді ғой. Жапония. Қайт сол шерқанды іздеп маған тауып беріңдерші. Я. И соңғы жағы әрпі И-Я-мен бітетін. Қытай, Жапония, Корея. Жоқ. И-Я-мен бітетін. Жапония апай только. Сен барлық мемлекетті істеп тұрсың. Абай білемін. Апай Жапония. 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 Ерекшелі. Кореяны алшы бірге. Жоқ, бәрін. Шақ қоямыз. Мынау бәрін алып жейсін өте. Ужинаны істейді. Так, балалар сабағымызды қорытындыламас бұрын бірінші міне ашық микрофон әдісін қолданамыз. Яғни біреуде кері байланыс ретінде, я? Бірінші сұрақ сендерде сабақтан қандай әсер алдыңдар? Айта аламын. Кесте тобымен өзіміз топтасып бір-бірімізге керек ақылдарымызды айтып, орыс тобымен де жарысқан кезде өте қызық болды. Осы арман өзінің күшті тапсырмаларымен қызықты. Я. Жақсы. Екінші сұрақ бойынша сабақта өзіңе не ұнады? Жақсы, Бижан айта ғой. Не ұнады? Несімен ұнады сабақ? Осы сабақ қорытындай келе маған ұнағаны компьютермен жұмыс жасағанымыз, есінен сызып барлық мәліметтерді толтырғанымыз. Соның ішінде бұны тақырыптасып білеуді жақсы. Мен үшін қиын болды. Қиын болды ма балда сіздер үшін? Бүгінгі сабақ мен үшін қиын болған жоқ. Өйткені топтасып